тергеуді созбаққа салған тәртіп сақшылары жаза арқалайтын болады. Бұдан былай Алматы облысының прокурорлары мен полиция қызметкерлері ашылмаған қылмысты бақылауда мықтап қолға алмақ. Олар әсіресе ел ішінде көбейіп кеткен ұрлық-қарлық, төбелес және алаяқтық сынды қылмыстарды әшкере етпек. Құзырлылардың айтуынша қылмыстың дер кезінде ашылмауына бейнебақылау камераларының жоқтығы әсер етеді. Десе де осы сынды сылтау айтқан тергеушілердің жұмысына енді арнайы құрылған топ араласпақ. Құрамында облыстық прокуратура мен ішкі істер департаменті басшылығының өкілдері бар. Топ аудандарды аралап жұрттың шағымдарын жеке қарайтын болады. Шағымдары бар қылмыстық істер нәтижелері болмауына байланысты көптеген шағымдар Алматы облыс прокуратурасына түсіп атқан. Соны бәрін ескере отырып, қылмыстық іс көз көп уақытта шешім қабылдамай жатып, көп шағым болса, кінәлі тергеушілерге тәртіптік жазалар қолданатын болады.